Ал мемлекет тарапынан балалар шығармашылығын қолдауға ерекше көңіл бөлінуде. Жастардың өнер, білім, мәдениет саласындағы алғашқы қадамдары көңіл қуантады. Сондай дарындылардың бірі Ералы Пазылбекұлы. Облыстық Пушкин атындағы кітапханада жас өреннің тың туындысы Ералының ертегілері атты кітабының тұсаукесері өтті. Дарынды жастың алғашқы кітабының тұсаукесеріне жиналған қауым ақжарма тілектерін жолдап қошеметтерін білдірді. Кешке қатысқан аға буын өкілдері Ералы Пазылбекұлын құттықтап, балалар әдебиетіне ден қойған үлкен талабын қолдайтындықтарын жеткізді. Қазақ ұлдарының 70-80% пайызы аналарына тартты. Қазақтың айтқандары сол. Егер Талантты бал екені, әгі болар бала кішкентайынан ғой белгілі болып тұрады өзі. Сосын ертегілерінің атын оқытып едім. Тәп-тәуір жап-жақсы сияқты. Енді жата жастана оқимыз ғой Ералының ертегілерін. Үлкен ақ батамды беремін. Анасы сияқты қаламгер болсын. Үлкен қазақтың төбесін көкке жеткізетін қаламгер, ойшыл және де халықтың алдында жүретін бір Прометейдей жарық жігіт болсын. Жасы ұзақ болсын. Ералы Пазылбекұлы Өскемен қаласында дүниеге келген. 4 жастан бастап әріп танып, кітап оқи бастаған зерек бала қатарының алды оқу озаты. Қазіргі уақытта 4-ші сыныпта оқиды. Дарынды балалар арасында өткен бірнеше республикалық облыстық байқауларға қатысып, жүлдегер атанып үлгерген. Көпшілікке таныстырылған Ералының ертегілері атты алғашқы жинағына бала қиялынан туған ойлы да әсерлі шығармалар енген. Мен бір ертегілер үшін 10-11 минуттар кетеді. Кішкентай кезімден бастап, өзіме және басқа кісілерге әзір әңгіме айтып бердім. Сосын мен 38 жасқа толған кезде, неге мен басқа кісілерге де өз әңгімемді жазып, оларға оқытпасқа деп ойладым. Сосын осылай кітап шығаруды ойладым. Ал сосын мен алғашқы ертегім шыққанда, мен осы Пушкин кітапханасына қатысқанда бірінші орын алдым. Содан бастап анам екеуміз басқа ертегілер жазауды бастадық. Ертегілер жинағынан ғажайып саяхат, кітаптар мұңы, судың да сұрауы бар, айымның қателігі, үшінші бала, екі дос, жанашырлық, менің әпкем сияқты ертегілерді оқуға болады. Ералы Пазылбекұлы мектептегі өз сияқты балалардың қызық та әрқилы өмірлерін, әпкесінің балалық шағын, ел тарихын, сонымен қоса бүгінгі экологиялық проблемаларды да шығармаларына арқау еткен. Арай Нығметоллақызы, Асхат Отыбаев, Алтай ақпарат.